Құрамына Google компаниясы кіретін Alphabet холдингі 12 мың қызметкерін қысқартады. Былтыр күзде холдинг өкілдері табысты төмендегенін жария еткен еді. Сондықтан шығындарды азайтуға тура келіп отыр. Бұған дейін Alphabet-тен бөлек Twitter мен Amazon секілді алпауыт компанияларда осындай қадамға барған. Айта кеткен жөн, былтыр әлемде әсіресе технологиялық секторда көп қысқарту болды. Бір жыл ішінде салада 97 мың адам жұмысынан айырылған. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 649% көп.